Иртыш Мугалжар жылқысының жаңы түрі Қазақстанда шығарылды. Абай аймағында оқымыштылар қазақ тұлпарын гибридтештіру программасы ішке кіргеннен бері жарым қылымға жақын асыл тұқымменен әлектеніп келішкен. Ізілдеушілердің бірнеше мыңы тұқымды өніктіруге және өркендетуге бүт күшін жұмшап, нәтижеде игілікке жетісті. Айта кетсек, бұл Абай облысында жылқының жаңы түрін таңдау игілікті жүргізілген екінші учур. Ошентип өткен жылы 5 қарағай деген тұқым пайда болған. Өнімділігі жоғары. Ет беру шығымы 68% құрайды. Жылқының параметрлері мындай, аның өндірімділігі жоғары. Етте 68%-ға чейін алып, төрдің жоғарғы пайызын бере алады. Басқаша айтқанда 85%-дан ашады. Негізінен бір типке бір түске негізделген, құла түс, сары түске негізделген. Аттың бұтында зебра сияқты телкілер, кең көкірек және мойын арқа, құрсағы чоң. Басқа түрлеріне салыстырмалы ысық ауа райына және қатал қышқа абдан лайықташқан. Мұндан ары аттың өндірімділігін дағы жоғарылатып, породаның өзін жақсыртуыны көздөдөбүз. Бейімделгендігімен ерекшеленеді. Еске салсақ, Қазақстанда спорттық бағыттағы қазақ жылқыларының тұқымын көбейтумен әлектенішет. Тиешелі мыйзамға жақында өлкө президенті Қасым-Жомарт Тоқаев қол қойды. Жылқы шарбасын өніктіруге республикалық бюджет алдыдағы 5 жылға 700 миллион теңгеден ашуын қаражат бөліну пландаштыруда.